Күн жылынып, ауа райының қолайлы кезеңі келісімен шаһарда аулаларды абаттандыру жалғасын тапты. Тұрғындардан түскен сұраныстар негізінде іріктелінген 29 ауладағы жұмыстар биыл жыл соңына дейін толығымен аяқталмақ. Арнамыздың түсірілім тобы жүріп жатырған жұмыстарды көріп қайтты. Абаттандыру жұмыстары аясында жаңғырып жатырған аулалардың бірі Исатай Махамбет көшесіндегі 82-де бірінші үй. Кіреберіс жолдарға асфальт төселініп, жарық бағандары орнатылып, балаларға арналған ойын алаңдары салынып жатыр. Атқарылған жұмыстарға бірінші кезекте аталған үйдің кішкентай тұрғындары мәз. Ойын балалары жаңа алаңда асыр салуда. Ал ересектер болса, жобаның уақытылы жүзеге асырылғанына риза және игі істің білінбеуін бақылауға аламыз дейді. Алаңда қорқатын едік. Қазір мен жерде тіпті баланы кіргізе алмайсың үйге келгенде. Айқайлап жүрген немерелер келгенде. Балдар емес, үлкендерді қадағалау керек. Наоборот, балдар ол деген, бала ол сындыра алмайды. Уақ балдар кеңесін бұрай алмайды. Үлкен кісілер ішіп жейтіндерге оған қадағалаймыз. Бұл бағыттағы жұмыстарға тапсырыс беруші қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі. Бөлім мамандарының айтуынша, жасалынып жатырған жұмыстар қатаң бақылауда екен. Бірінші кезекте уақыт пен сапаға көңіл бөлінсе, қаланың өзге аумағындағы аулаларда тұрғындардың сұраныстарына сай жүзеге асырылады. Қала әкімдігінде Уральдік смартмап деген бағдарламамен ауланы абаттандыруға шешімдер қабылдануда. Оның қала тұрғындары үйлерін салып, өздері сонда тіркете алады. Сол тіркелген тізім бойынша таңдалатын болады ауылдар арай жұмыстануға. Былтыр 29 аулада басталған абаттандыру биыл толық аяқталатын болады. Ал бірінші маусымға дейін солардың 10-ында жұмыстарды бітіріп, балалар мерекесіне тарту жасалмақ. Ақболат Мұстажабұлы, Рүстем Ишанов, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.